Туризм түлеудің орнына жүдеп барады. Елімізде соңғы 4 жылда экономикадағы маңызды саланың үлесі 3,4%-дан 3,2%-ға төмендеген. Бұл туралы арнайы кеңес өткізген Қасым-Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Климатымыз бен мәдениетіміз ұқсас болғанмен көрші елдерге есе жіберіп отырмыз деді президент. Өйткені шикілік шаш етектен солқылдақ тұстарды жарты сағат бой жіпке тізген ол қандай тапсырма берді? Мемлекеттік басшысының алдында міз бақпастан өтірік айтқан қай министр? Салада мемлекет қолдау шаралар жүзеге асырылуда. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 10 динамика байқалады. Мақұлданған өтінімдер көлемі 8 есеге ұлғайып, 800 миллионнан асты. Туризм мәселесі талқыланған шарада шенеуніктер кезек-кезек сөз алып есеп берді осылай. Салаға жауапты министр Ермек Маржықпаев әдемі сандарды сайратты, сөйтіп президенттің зығырданын қайнатты. Былтыр Қазақстанға қанша турист келді? 9 миллион 600. Зачем обманывать себя? 9 миллионов мы приняли. Не может быть. Сөз жүзінде Сингапурдан асып кетіппіз, бірақ іске келгенде кем кетіппіз деп күйінді Қасым-Жомарт Тоқаев. Инвестициялық тартым аз, бизнес жасауға қолайлы жағдай жасалмаған, салдарынан курорттық кешендер шетінен жабылып жатыр екен. Түптеп келгенде арнайы аймақтарға жетудің өзі қиямет. Әуе билеттері қымбат, тас жолдар тас талқан, пойыздардың күйі көңіл көншітпейді. Вагондардың көбі әбден ескірген. Кейбір вагондарда тіпті кондиционер де жоқ. Үкімет алдағы 5 жылда вагондар паркын жаңартуға тиіс. Жұрт жиі баратын жерлерге жайлы вагондары бар пойыздарды көбейту қажет. Автомобиль жолдарының сапасы да нашар. Тас жол жоқ деуге болады. Астана-Алматы бағытындағы жолды жөндеу жұмыстары 2021 жылдан бері созылып келеді. Мемлекет басшысы құрылысы әбден кешеуілдеп туризм дамуына тұсау болған тағы бірнеше жолды биыл толық аяқтауды тапсырды. Сондай-ақ шетелдік меймандарды шақыру үшін әуе тасымалын дамытып, халықаралық ірі медиа компаниялармен тығыз байланыс орнату қажет деді. Оны айтамыз, әуелі шекараны аттағандарды шошытып жатыр екенбіз. Жаркент қаласының басшылығы Қытайдан шыққан туристерді қабылдауға дайын болмаған. Яғни Қытайдан басталған халықаралық автододаға қатысушыларды қалаға кіргізбей қойған. Бұл не деген сұмдық? Шекара маңындағы елді мекендерді туристер қабылдауға дайындау қажет. Сондай-ақ президент Алматы өңірінің тау кластері мен Маңғыстау, Бурабай демалыс аймақтарына баса назар аударды. Инфрақұрылым салу әбден саябырсыған. Мәселен, Щучье Бурабай курорттық орнын жақсарту жобасы 12 жылдан бері аяқталмай келеді екен. Нүктенің орнына көп нүкте қойғандарға қадап айтты. 10 жылдан астам уақыт өтті, бірақ демалыс орнында тазарту қондырғылары орнатылған жоқ. Су желілері мен жылу көздерінің құрылысы да толық бітпеген. Үкімет, президент іс басқармасы және облыс әкімдігі осы жобаларды көпке созбай, қысқа мерзімде аяқтауға тиіс. Жиында демалушылардың қауіпсіздігі мен экология мәселесі де қалыс қалмады. Тыйым салынған жерге от жағып, айналаны лаңдамау үшін тағы да лайықты жағдай жасалуы тиіс. Бастысы туризмді түлетеміз деп, табиғатты күйретіп алмайық деп түйіндеді президент. Айзада Оразалы, Еуразия бірінші арнасы.